Баршаңызға сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін адамның ішегі және Enel компаниясының өнімі детокс туралы айтатын боламын. Адам организмі бір-бірімен тығыз байланысты. Кейбір сырқаттар басқа ағзаға кері әсерін беріп жатады. Мәселен, ішекте адам тәніндегі барлық мүшелермен әрекеттесетін триллион бактерия өмір сүреді. Соңғы жылдары ғалымдар ішектердің адамның көңіл күйіне қалай әсер ететінін анықтаған секілді. Бір қызығы, асқорыту жүйесі теріден бастап бүйрекке дейін көптеген ағзалармен тығыз байланысты. Ішек патологиясындағы ауырсыну синдромына түрлі нәрселер әсер етеді. Олардың қатарына ішке түскен тамақ пен дефекцияны қосуға болады. Ал аш ішектің дертін кіндіктің айналасы ауырғанынан байқаймыз. Ол кезде науқастардың кіндігінің айналасы шаншып белгі береді. Ал тоқ ішек сырқатының ауыру сезімі бүйірге қарай өтеді. Олар дефекциядан кейін немесе іштегі желді шығарған соң басылуы мүмкін. Ұзақ уақыт нәжістің сыртқа шықпауы тоқ ішектегі проблемамен байланысты болады. Ол көбінесе диареямен аяқталып жатады. Айтпақшы, іштің қатуы әрдайым іштің ауруымен байланысты бола бермейді. Ол дені сау адамдарда тамақтанудың бұзылуынан, аз қозғалысты өмір салтынан, кей препараттардың жанама әсерінен туындап жатады. Оған қоса жүйке және эндокриндік жүйесі арқылы белгі береді. Ауаның жиналуы ішектің барлық бөлігінде туындай береді. Ол кейде ішектің тітіркену синдромымен де байланысты болып жатады. Симптом көбінесе кешкілік уақытта мазалайды. Түн ауа бұл ауырсыну сезімі басылады екен. Күнделікті тамақ арқылы бізге жат ақуыз бен патогендердің көптеген саны түсіп жатыр. Олар түрлі аурулар тудыруы мүмкін. Сондықтан ішек тезірек ол заттарды бейтараптандырып, ағзаға зиянын тигізбеуді ойлайды. Осы үшін ішекте микрофлоралар өмір сүреді. Иммунды жүйенің көп бөлігі сол ішекте орналасқандықтан, оның барлық ағзаға әсері заңдылық болып есептеледі. Ішек жұмысының бұзылуына демікпе, бас сақинасының ауруы, аллергия мен аутоиммунды сырқаттарға алып келуі ықтимал. Ішек бүйрекке де әсерін тигізеді. Бүйрек пен тоқ ішек организмдегі су-тұз теңгерімін реттеуге көмектеседі. Сонымен қатар бүйрек қан арқылы ішекке немесе асқазан ішек жолдарына өмір сүруге бейімделген бактериялар арқылы түсіп кетпеуі мүмкін. Ағзадағы суда ерігіш токсиндерді тазалаумен айналысады. Сол себепті ішектің шырышты қабығының бұзылысы бүйрекке көп әсерін тигізіп жатады. Бауырдың саулығына да ішек жауапты. Бүйрек секілді бауыр да организмді тазалауға көмектеседі. Ішек арқылы қанға түскен заттардың барлығы бауырға келіп жетеді. Барлық заттар, гормондар, токсиндер, медикаменттер мен тағамдардың ыдырауы бауыр арқылы өтіп, өтпен бірге ішекке жетеді. Ал ішекте оларды жою оңайға соғады. Ішектің қалыпты жұмысының өзгерісі немесе ішек қабығының бұзылысы бауырдың созылмалы дертіне шалықтыруы әбден мүмкін. Тіпті қиын жағдайда оның құрамында әсер беріп қалыпты ағза тіні жұмыс істемейтін тінге ауысып фибронды дамытады. Детокс ағзаға түскен заттарды тазалайды. Ағзаға жиылған небір улы артық заттарды жойып, зат алмасу процесін реттейтін ішек құрылысы бүйрек, бауыр жұмысын жақсартады. Бұл өнімнің негізгі құрамында өсімдік бар. Қабылдағанда жағымсыз иісі де, жағымсыз әсері де болмайды. Ішек құрылысының микрофлорасын қайта қалпына келтіріп, ас қорыту жүйесін жақсартады. Детокстың бірінші қадамы ішек жолдары. Алоэ, жолжелкен, фенхаль өсімдіктерінен жасалған детокс ішекте жиналып қатып қалған артық заттарды босатады. Денедегі шлактарды, токсиндерді сыртқа шығарады. Пайдалы микрофлораны көбейтеді. Асқазан ішек жолдарының жұмысын қалпына келтіруге көмектеседі. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, егер де осы детокс өнімін қабылдаған болсаңыздар, астына пікір жазуды ұмытпаңыздар. Мені тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.